Келер жылдың бірінші шілдесінде кассациялық сот жұмыс істей бастайды. Ондағы кадрлық құрам тәжірибелі судьялардан жасақталуы керек. Судьялардың 9-шы съезінде сөз сөйлеген президент осылай деді. Мемлекет басшысы өңірден келген судьяларға әділ сот мемлекеттің тіреге екенін әрдайым қаперде ұстауға кеңес берді. Сонымен бірге жиында сот мамандарын іріктеу мен құзыретін күшейтуге қатысты бірқатар бастама берілді. Съез отырысынан Айя Мүтәлі жалғастырады. Судьялар съезі сот жүйесіндегі негізгі мәселелерді талқылап, алда атқаруы тиіс стратегиялық міндеттерді айқындайтын маңызды алаң. Съез 4 жылда бір рет ұйымдастырылады. Соңғы рет судьялары жиыны пандемия кезінде онлайн режимде өткен болатын. 9-шы съезге еліміздің түкпір-түкпірінен келген судьялардан бөлек шетелдік сарапшылар да қатысты. Жиынды бастаған мемлекет басшысы ең алдымен алқа билерге сот билігі қашанда абыройлы әрі мінсіз болуы тиіс екенін еске салды. Сондай-ақ кейінгі жылдары жүргізілген кешенді реформаға тоқталды. Елімізде конституциялық сот құрылды. Сот жүйесінің институционалдық дербестігі нығаяды. Сала бюджетін басқару құзыретті қазылар қауымының өзіне берілді. Десе де сот үкіміне күмән келтіріп шағымданушылар әлі де бар. Енді апелляциядан әділдік таппағандар кассациялық сотқа жүгіне алады. Қазір бұл органға мамандар іріктеліп, жаңа сот құрамы жасақталып жатыр. Мұның тағы бір тиімді түсі азаматтар мен кәсіпкерлердің құқығын қорғауға мүмкіндік береді. Создание 3 самостоятельных кассационных судов. Олар өз қызметіне келесі жылдың бірінші шілдесінен бастап кіріседі. Қазір оған қажетті дайындық жұмыстарын жүргізу маңызды. Кассациялық соттардың кадрлық құрамы тәжірибелі судьялардан жасақталу керек. Ал кассациялық соттардың дербестігі азаматтарымыздың сот төрелігіне қол жеткізуіне мол мүмкіндік беріп, инвестиция тартуға, бизнес жүргізуге оңтайлы жағдай жасайды. Өңірден келген мамандар мұндай бастамалар сотқа деген сенімді күшейтіп, судьяның біліктілігін арттырады деген сенімде. Судья өзінің іс-қарау барысында заңды өрескел бұзатын болса, жоғарғы инстанциядағы судья оның қай заңды бұзғанын, не үшін бұзғанын, ол қасақана немесе заңды білместіктен болғанын барлығын анықтап, айқындап жазу керек. Сонымен қатар жауаптылықтан басқа судьяның материалдық түрде, әлеуметтік түрде, медициналық түрде қамтамасыз етуін жоғарылатады. Сот процесіндегі ашықтықты қамтамасыз ету үшін саланы цифрландыруға әрі қарайда ден қоймақ. Бұл жемқорлықтың алдын алып, сот жүйесіндегі қағаз бастылықты азайтады. Елімізде арнайы ақпараттық жүйе бар. Судьялар сол арқылы басқа соттардың шешімдерімен таныса алады. Бұл әділ сот актілерін қабылдауға мүмкіндік беретін ұтымды тәсіл. Соның арқасында ортақ мәлімет қоры қалыптасады. Бұл деректер сот процесіне қатысатын тараптың бәріне қол жетімді болу керек. Қазіргі уақытта 47%-ға біздің сотта соттың жүктемесі азайып отыр. 15 күнде қаралатын іс қазір бір күнде шығарылып, бұрын жарты сағат, бір сағат жазылатын шешімдерге қазір 4-5 минутты қысқаша шешім қабылданып шығарылады. Ел бойынша барлық сот істері жинақталған сандық жүйе бар. Бұл судьяларға халықаралық заңнама нормаларын қолдануға мүмкіндік береді. Бұл сот ісін жүргізуді жеңілдетеді. Сонымен бірге биыл алғаш рет сот процестері ашық көрсетіле бастады. Миллиондаған адам алқа билердің жұмысын тікелей эфирде бақылады. Бұдан судьялар мен прокурорларға талап күшейді. Ал азаматтардың құқықтық сауаты арта түсті. Президент мұны да жақсы үрдіске балады. Себебі жастардың заңгер болуға қызығушылығы арта түскен. Сонымен бірге сот мамандарын іріктеу мен олардың құзыретін күшейтуге басымдық берілмек. Президент жоғарғы сот кеңесі дербес әрі кәсіби судьялар корпусын қалыптастырудың кепілі болуға тиіс екенін айтты. Сотқа қатысушы тараптар ашық сот алаңында өз ойларын еркін жеткізе алады. Барлық сот отырысында осындай жоғары стандарт болу керек. Елімізге жоғары білікті және тәжірибелі кадрлар қажет. Ең алдымен сот лауазымдарына іріктеу ісін жетілдіре түсу керек. Оның әділ өтуін қамтамасыз еткен жөн. Президент сөз соңында судьялардың жаңа әдеп кодексін қабылдау туралы ұсынысын қолдады. Құжат соттардың тәртібінде жоғарғы стандарттарды бекітіп, сот жүйесіне қоғамның сенімін нығайта түседі. Айя Мүтәлі, Олжас Берікбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.